Ustazı jaksının ustamı jaksı. Махамбет Өтемісов атындағы жоғары оқу орны мәдениет және өнер факультетінің деканы болған Меңдіғаным Нағымова тірі болса дәл бүгін 60 жасқа толар еді. Талай шәкірт тәрбиелеп өнер биігіне ұшырған аяулы жанды әріптестері еске алды. Өзі 25 жыл еңбек еткен қарашаңырақта дәрісханасы ашылды. Музыка пәнінің мұғалімдері арасында ән байқауы ұйымдастырылды. Меңдіғаным Нағымованың бала жастан өнерге жаны құштар болыпты. Осы арман қанаты Оралдағы Құрманғазы атындағы саз колледжіне жеткізді. Одан соң Алматыдағы Қазақтың мемлекет қыздар институтын үздік бітіріп елге оралды. Өз ісінің кәсіби маман ретінде шәкірт тәрбиеледі. Қоғамды жұмыстарға да белсене араласып, түрлі марапаттарға ие болды. Махамбет атындағы білім мен ілімнің қара шаңырағы ұжымы Меңдіғаным Мергенбайқызының еңбегін дәріптеу мақсатында дәрісхана ашты. Шәкірттері ән байқауын ұйымдастырды. Мектеп қабырғасында ұстазы болған ақын Дариға Мұштанова шәкірт туралы зор тебіреніспен еске түсірді. Жайық өңіріне, соның ішінде білім саласына үлкен өнегелі мұра қалдырып кетті. Кадрлар дайындап, өзінің биігіндегі биігіне жетелеп, сондай мамандар тәрбиелеп кеткен екен. Мынау конкурс қазір Меңдіғаным Мергенбайқызының 60 жасқа толу құрметіне арналған музыка пәні мұғалімдерінің байқауының конкурсанттардың жұмыстарын қарай отырып, мен соны түсіндім және соған риза болдым және соны ұстаз ретінде мақтан еттім. Ол үлкен еңбек. Педагогика ғылымдарының кандидаты, доцент Меңдіғаным Нағымова ұстаз мәртебесінің биік шыңының айғағы ретінде Ыбырай Алтынсарин төсбелгісімен марапатталды. Бірнеше монографиялардың авторы атанды. Ол дәріс берген шәкірттері еліміздің түкпір-түкпірінде еңбек етіп жүр. Солардың бірі Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан университетінің оқытушысы, композитор Қуаныш Қисметов. Бүгінгі шараны ұйымдастырушы да сол. Біздің қара шаңырақтан бітіріп шыққан түлектердің соның ішінде музыка пәні мұғалімдерінің еңбектері көбіне елеусіз қалып қойып жатады. Сондықтан да сол музыка пәнінің мұғалімдерінің ішіндегі үздіктерін таңдайық деген ниетте өткізіліп жатқан байқау. Өйткені бұлардың да көптеген балаларға берер тәлім тәрбиесі, рухани байлық, байыта білетін баланы музыка пәні мұғалімінің орны ерекше деп есептеймін. Сондықтан да осы музыка пәні мұғалімінің тек қана мәртебесін өсіру мақсатында. Ол кісінің ең бірінші мына студенттермен тіл табысуы, оның мейірімділігі, адамдармен сондай тез тіл табыса білуінің өзі ерекше. Ол сабақ берген кезде, әсіресе мына әдістемеден сабақ берген кезде жан беріп істейтін еді. Біздерге лекция жаздырып отырғанда айтатын еді: аспапта ойнау білмеген музыкант музыкант емес дейді да, астын сол жерін сызып қойыңыздаршы деп айтатын еді. Сондай тамаша адам, ол жан жақты. Ол кісінің қырын айтып жеткізу маған қазір мүмкін емес. Оны те тамаша адам. Осындай ұстазымыздың арамыздан ерте кеткені тек біздер үшін өкініш болып қалды. Меңдіғаным Нағымова атындағы бірінші облыстық музыка пәні мұғалімдер арасындағы ән байқауына 23 үміткер қатысуға ниет білдірген. Байқау онлайн форматында өткізілді. Байқау қорытындысында үздік деп танылған үміткерлер Меңдіғаным Нағымова атындағы жеке қор тарапынан сыйлықтарға ие болды. Байқау жылда ұйымдастырылып, дәстүрге айналдыру жоспарда. Ұлықпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.